2022 жылдан бастап еліміздің барлық өңірінде жұмысшы жастарға арналған жалдамалы пәтерлер салынады. Бүгін мәжілістегі үкімет сағатында ақпарат және қоғамдық даму министрі Дәурен Абаев мұны ресми мәлімдеді. Сондай-ақ отырыста жастар арасындағы өзекті проблемалар көтеріліп, оларды шешу үшін мемлекет тарапынан жүргізіліп жатқан жұмыстар айтылды. Қазір жастардың жағдайын жақсартуға бағытталған 89 жоба бар елімізде. Оның 13-і биыл толық орындалады. Өзгесі алдағы 2 жылда нәтижесін береді. Жастар жылын өткізу жөніндегі жол картасын іске асыруға республикалық бюджеттен 3 жылға 292 миллиард теңгеден астам шығындар қарастырылған. Оның 85-і осы жылға көзделген. Көріп отырғанда қаржымен толық қамтамасыз етілген. Мәжілістегі үкімет сағатында алдымен жастарға қатысты деген өзекті мәселелер нақтыланды. Алғашқысы әрине баспанамен қамтылу көрсеткіші. Осы бағытта жұмысшы жастарға арналған бағдарлама да іске қосылды. Оның аясында жыл соңына дейін 3000, ал 3 жыл ішінде 9000 пәтер мемлекет тарапынан жалға берілмек. Бұл бағдарлама болашақта жетілдіріле түседі, деді ақпарат және қоғамдық даму министрі Дәурен Абаев. Ұсыныс жасап жатырмыз. Үлкен ірі қалалар да осы үш қаладан басқа қалаларда да осы жобаны. Бірақ та ол жерге 1000 пәтер беру қажеттілігі бар ма жоқ, оны есептеу керек. Мүмкіншілік бойынша мысалы Петропавл қаласында, Қостанай қаласында мүмкін аздау пәтер берілетін шығар, бірақ та ондай пәтер мүмкіндік болса адамдарға жақсы серп болады ғой деген. Қозғалған келесі мәселе жастарды еңбекпен қамту. Қазір жұмысқа қабылдау үшін қойылатын басты талаптардың бірі тәжірибенің болуы. Осы кедергіні жою үшін мемлекет арнайы жобаны жүзеге асырып жатыр. Оны жұмысқа қабылдайды, бірақ жаңа зарплатасын мемлекет төлеп отырады 6 айдың ішінде. Ол енді жұмыс беру үшін өте ыңғайлы, өйткені ол сол 6 айдың ішінде сол жасқа қарап, оның деңгейін қарап, жаңа басқа нелерін қарап, арасында қатынас орнағаннан кейін, одан кейін жаңа жұмысқа ала береді. Көпшіліктің көкейіндегі заңды сұрақ. Жастар жылы аяқталған соң, әлгі қыруар қаржы бөлінген жобалардың барлығы аяқсыз қалмай ма? Төменгі палат өкілдері бағдарламалардың болашақ тағдырын да ретімен түсіндірді. Жастар жылының аяқталуы мен келесі волонтер жылының басталуы екеуі екі түрлі бағыт емес, екеуі ағайындас, екеуі де егіз ұғым. Волонтер кімдер? Сол студент жастар, сол жұмыс жүрген жастар, бірімен бірі жалғасын тапсын деген ойменен жаңағы сол жол картасының өзі 3 жылға беріліп отқан жайы бар. Ерікті боп жұмыс істегендерге болашақта оқуға түсіп, жұмысқа орналасқан кезде жеңілдіктер жасалуы тиіс. Депутаттар осындай ұсыныс жасады. Бұл мәселе болашақта өзге елдердің тәжірибесін зерттей келе қарастырылады. Оңғар Алпысбайұлы, Бақтияр Омаров, Қазақстан, ұлттық телеарнасы.